Достар, сіздермен бірге қазақ тілі 3-ші сынып номер 130 сабақты өтетін боламыз. Сабақтың тақырыбы сөз таптары деп аталады. 48-ші жаттығу өлеңді мәнерлеп оқы. Жазғы саяхат жыры. Асқар тау, ну орман, айдынды көл. Асыл кен, көгегін, самал жел. Жарқын жас шақырады қол бұлғап, жас ұлан бізге кел. Жол ашық, көңіл шат, бол сергек. Келеміз жорықта серуендеп, ұлы отан жер қандай тамаша. Көркейткен жемісті еңбек. Жас ұлан кел біздің қатарға, дайындал жол азақ сапарға. Жан қияр ерлерше өсеміз, жан күшін арнайы отанға. Бұл өлеңнің авторы Мұзафар Әлімбайұлы, яғни Әлімбай. Өлеңнің тақырыбы мен ондағы негізгі ойды анықта. Автордың ойымен келсесің бе, жаздан не күтесің? Біріншісі, сұраққа жауап. Өлеңде ақын жаз айларында еңбек ету туралы айтады. Туған жердің табиғаты паш етіп, отанға қызмет етуге шақырады. Мен автордың ойымен келсемін, себебі біздің мақтануға тұрарлықтай кең байтақ жеріміз, көрікті табиғатымыз бар. Сол еліміз бен жерімізді көркейту жолында аянбай ерлік жасауымыз керек. Мен де өз елім үшін қызмет етуге шақырамын. Жазғы демалысымды көңілді өткізуге тырысамын. Екінші сұрақ бізде жазғы демалысты мен не үшін күтемін тақырыбына шағын әңгіме құрастырып жаздым. Жазғы демалысты мен не үшін күтемін? Мен жазғы демалысты асыға күтемін. Себебі бұл мезгілде мен ауылға барамын. Онда менің атам мен әжем бар. Ол кісілерге көмектесемін. Ауылдағы достарыммен ойнаймын, суға түсемін, балық аулаймын. Маған ауыл өте қызық. Сондықтан мен жазғы демалысты асыға күтемін. Үшінші сұрақ. Ұлан, ну, сергек, жан қияр сөздерінің мағынасын түсіндірме сөздіктен анықта. Ұлан дегеніміз бұл бізде жеткіншек, жасөспірік, ну, қалың, яғни орман, сирек, сезімтал, қыран, жанқияр, өжет, батыл, ержүрек. 49-ші жаттығу жұмбақтың шешуін тап. 4 ұзын аяғы бар. Басында тарам-тарам таяғы бар. Бұл жұмбақтың шешуі бұғы. Енді қара мен жазылған сөздерге сұрақ қой, сөз таптарын және сөйлем мүшелеріне тауда. Міне, 4 дегеніміз бұл сан есім, қанша, ұзын дегеніміз сын есім, қандай деген сұраққа жауап берді. Аяғы не, несі, зат, есім екен. 50-ші жаттығу мақалдардың жалғасын тауып жаз. 7 рет өлшеп, 1 рет кес. Аңдамай сөйлеген ауырмай өледі. Татулық табылмас бақыт. 4-те жақсы да жаттық жақ. Мақалдардың мағынасын түсіндіріп көрсіз таптарына тауда. Келесі 51-ші жаттығу оқушының хатын оқы. Сәлеметсің бе, Айдар? Кітабың үшін рахмет, өте қызықты екен. Халің қалай? Сабағың ше? Бассейнге барып жүрсің бе? Мен де жүзуді үйреніп жүрмін. Мен Жандоспен доспын. Екеуміз бірге ойнаймыз. Сабаққа бірге дайындаламыз. Алдағы жазға демалыс қалай қарай? Демалуға қайда барасың? Бізге қонаққа кел. Бұны жазған досың Рахат деп жазып қойыпты. Хаттағы қаратпа сөзді хаттың ата. Хаттың әр бөлігіндегі не жайлы айтылған. Хаттағы қаратпа сөз бұл бізде Айдар. Себебі сәлеметсің бе, Айдар? Сәлеметсің бе, оқырманым? Сәлеметсің бе, Ердос? Сәлеметсің бе деп үстіп айтады екенбіз.
Хаттың әр бөлігінде не айтылған? Бірінші бөлігінде амандасқан, халін сұраған. Екінші бөлімде амандасқан, екінші бөлімде халін сұраған, үшінші бөлімінде кіммен дос екенін айтқан, бірге ойнаймыз, не істейтіндерін айтқан, аудағы жазғы демалысқа қайда барасың, бізге қонаққа кел деп айтқан. 52-ші жаттығу досыңа не туыстарыңа біріне хат жаз. Хатта мектебің және қалай оқитыны және демалатының туралы хабарла. Бұлай жаздықпыз. Бұл екі қыздың әңгімесі. Сәлеметсің бе, Айман? Жіберген сыйлығыңды алдым. Рахмет. Өте қызықты кітап екен. Хауың қалай? Сабағың жақсы ма? Үйірмеге барып жүрсің бе? Мен барып жүрмін. Сабағым да жақсы. Демалыста ата-әжеме барамын. Сен демалуға қайда барасың? Бізге қонаққа кел деп жазған досың Айжан. Досы Айманға досы Айжан жазған естіп хатты. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі нәтиже сабақта кездескенше. Нәтиже сабақты шығару үшін каналыма тіркеліп алыңдар, және оны қалай көреміз десеңдер, небәрі тек қана дайни жұмыс каналына кіріңдер. Сонда осы 131-ші сабақ шығып тұрады. Қараңдар, сау болыңдар.